84-ші лицей Обана КВН командасы. Қаршы алыңыз, достар. Исәнмесез, қадірлі достар, сәхнәдә Обана КВН командасы. Обана! Артур, туқталі, мен сеңа үйреттім бит, қошан ол сөздерін әйтәсің. Так, достар, нинди яңа әйберләрегез бар? Обана! Артур, сё жетті инде. Так, нинди яңалыклар бар? Артур! Обана! Айралемда! Исәмісіз, жалтаротиклар. Исәмісіз. Исәмісіз. Райнур, сё жетті, туқталі. Бұ нинди қызлар? Бұ менің фанаткалар. Райнур! Нинди фанаткалар? Сен бет емсіз? Бір-екші датаға сұраулар бар ма? Сұра. Башлыйбыз ма? Міне қазір башлыйбыз. Біз бұл сахнада 6-ші ел ойнайбыз. Біз бұл елні жеңірге деп келдік. Бүгін біздің үшін директорда жаңалықтарға келді. Да. Сен бит директор түгіл. Обана КВН командасы қазір оп идешек біз. Ассалаалейкум! Һәм безнең беренче миниатюра романтик әби белән бабай. Каршып, күрәсеңме? Көтү кайта. Әйе, бабай, күрәм. Күрәсеңме, безнең Машка күтен менә булай селкетә килә. Юк, күрмим. Туктале, бабай, безнең бит сыер юк. Әби, фантазируй. Без бит романтиклар. Күз алдыңызга китерегез Акинфеевның уен вакытында уйлары. Мин бүген керттермичәкмен, мин әзер бүген, минем бүген мөһим уен, мин бүген керттермичәкмен. Хәтта тренер миңа карап утыра, ул миңа ышана. О, әбидәген килгән. Ой, туктагыз, атака, кәкре аяк. Хей, Кирраковның дусты мәлләсен. Туктале, нишләп мин татарча сөйләшә башладым? Борын заманда. Күз алдыңызга китерегез әби ашарга пешерә. Әбей! Ашарга піштіме? Ха, 5 минуттан буlalım. Мен скоро шығам. Ярар. Ассалаалейкум. Подъездда булган хәл. Матурам, ут бітті, электрика шалтырат әлі. Нинди электрик? Мин нәрсә сен үйдә мужик түгел, что ли? Так, электрощиток.
Так мен мұнда барман тік баралы. Қабында ма? Қабылды. Әйттен бет мен музык. Алейкум. Ну, папай. Һәм инде шығышыбызның азағында әйтәсе килә. Болды жетті туйдырдыңыз сіз, Райнур, нәрсә булды? Альберт, алар мені туйдырдылар. Мына көз алдыма кетер, мен Макдональдсқа кірдім, әйбен. Өзіме бір биг тесті олдым, әйбен. Алар, меңа биг тесті. Әлі анысы нәрсе. Міне қай yoңа ел келіп жетешек, әйбен. Аларға нәрсе бөлек еттерге? Ну, Ривгошқа сертификат бүләк ит. Бик Ну, білмейм, Райнур, тошла аларны алайса. Сен шуаны жеңіл деп білесің ме? Қара. Болды жетті туйдырдың барышқын мұны. Альберт, әйтіңді бір нәрсе ішлерге. Мен білем нәрсе ішлерге. Так, қызлар менім орттан. Ұныттым. Бесплатная касса, свободная касса. Обана КВН командасы, рахмәт, дуслар. If we spend the night